Саламатсыз ба, құрметті студенттер. Батыс Еуропа елдерінің сыртқы саясаты 1945-1991 жылдардағы пәні бойынша дәріс тақырыбы. Кіріспе. Батыс Еуропа елдерінің сыртқы саясатының негізгі бағыттары. 1945-1991 жылдардағы. Тақырыптың негізгі сұрақтары. Кіріспе, соғыстан кейінгі ұйымдастыру жоспарлары. Екінші дүниежүзілік соғыстан кейінгі кезеңдегі халықаралық аренадағы саяси күштердің өзгеруі. Соғыстан кейін әскери қылмыскерлерді жазалау. Италия, Румыния, Венгрия, Болгария, Финляндия мен бейбіт келісімдердің бекітілуі. Келесі сұрақ. Батыс Европадағы ақыштың ұстамдылық саясаты Труман доктринасы. Келесі сұрақ атом дипломатиясы НАТО блогының құрылуы. Келесі сұрақ Германияның жіктелу бағыты ГФР мен ГДР құрылуы. Дәрістің мақсаты. Назарға ұсынып отырған дәріс тақырыбы бойынша Батыс Европа елдерінің сыртқы саясатының тарихи кезеңіне, яғни 1945-91 жылдардағы Европаның жетекші елдердегі аса маңызды сыртқы саясатының мәселелерге жан-жақты сараптама жасау мақсаты қойылған. Студенттердің ойлау қабілетін үнемі жетілдіру мақсатында жаңа тақырыптың мазмұнын дамыта отырып, тарихи оқиғаларды, фактілерді салыстырып, талдауға үйрету, білім алуға құштарлығын дамыту. Суретте көрсетілген Берлин қаласы жеңіс күні. Бұл деген кеңес үкіметінің солдаттары. Бірінші сұрақ бойынша Батыс Еуропа елдерінің сыртқы саясатының дамуының қазіргі заман тарихындағы 45-91 жылдардағы шеңберінде қарастырамыз. Бұл шеңберінде төрт кезеңге бөлінеді. Бірінші кезең барысында 1945-50 жылдардағы аяғы. Бұл кезең сипатталады. Ғылыми-техникалық революцияның алғашқы қадамдарының капиталистік елдердегі мемлекеттік реттеу жүйесін қалыптасуы. Орталық және оңтүстік шығыс Еуропадағы халықтық демократиялық революциялар және кеңес одағының басшылығымен әлемдік социалистік жүйенің қалыптасуы. Отарлық жүйенің ыдырауының басталуы және ірі екі держава ақыш пен КСРО арасындағы қырғи қабақ соғысының тұтануы, жаңа халықаралық қатынастар жүйесіндегі косполярлы әлемді құрды. Екінші кезеңде 50-ші жылдардың аяғы, 70-ші жылдардың ортасы. Капиталистік елдерде индустрияланды қоғамның қалыптасуы, интеграциялық үрдістердің өрістеуі, отарлық жүйенің күйреуі, және әлемдік саясатқа бұрынғы отарлық шет аймақтардағы жас тәуелсіз мемлекеттердің араласа бастауы көрініс тапты. Келесі кезең бұл деген 1970-ші жылдардың ортасы, 1980-ші жылдардың аяғы. Әлемдік капиталистік шаруашылықтың құрылымдық дағдарысымен сипатталса, социалистік елдер үшін ғылыми-техникалық революцияның жаңа кезеңіне бейімделе алмағандықтан бұл кезең тоқырау мен дағдарыс үрдісінің шиеленісуіне әкелді. Ақыр аяғында Еуропадағы, оның ішінде КСРО-дағы социалистік жүйе құлады. Бұл қырғи қабақ соғысының аяқталуына және халықаралық қатынастардағы косполярлы әлемнің жойылуына әкелді. Келесі, соңғы төртінші кезең
Бұл пән бойынша соңғы кезең болып есептеледі. 20-шы ғасырдың 90-шы жылдары немен сипатталады? Ақпараттық және технологиялық революция ретінде ғылыми-техникалық революцияның одан әрі дамуымен сипатталады. Жетекші капиталистік елдерде ақпараттық қоғамның қалыптасуымен, ал орталық және шығыс Европаның бұрынғы социалистік елдермен КСРО аумағындағы пайда болған жаңа тәуелсіз елдер үшін нарықтық экономикаға демократиялық тәртіпке өтумен сипатталады. Құрметті студенттер, бұл төрт кезеңді конспектке жазып алып, келесі сабақтарда сұрақ қойылғанда осы кезеңдерге жауап беруге дайын болыңдар. Сонымен қатар, екінші дүниежүзілік соғыстан кейінгі бейбіт реттеу мәселесі. Екінші дүниежүзілік соғыс адамзат баласынан тарихындағы ең ауыр және қанды соғыс болды. Соғыс барысында 60 миллионға таяу адам қаза болып, оның ішінде 27 миллионға таяу кеңестер одағының азаматтары және 6 миллион адам Польша мемлекетінен еді. Ондаған миллион адамдар жараланды және мүгедек болды. Бірінші дүниежүзілік соғыспен салыстырғанда, екінші дүниежүзілік соғыстағы адам шығыны 6 есеге, ал материалдық шығын 12 есеге көп болды. Германия мемлекетіне қолға түскен 4,5 миллион кеңестік әскери қызметкерлердің тек қана 1,8 миллион ғана үйіне оралған болатын. Арнайы құрылған неміс лагерлерінде 11 миллионнан астам адамдар өлтірілді. Оның ішінде 6 миллион еврей халқы бар. Құрметті студенттер, назарға аударыңыз, бұл деген үш мемлекеттің басшылары Уинстон Черчилль, Иосиф Сталин и АқШ-тың президенті. Бұл деген конференциясында болғаны көрсетілген. Соғыстан кейінгі ұйымдастыру жоспарлары. Екінші дүниежүзілік соғыстан басты қорытындысы Европада фашизм талқандалды. Шығыс Европа елдерінде соғыстан кейінгі алғашқы жылдарда халықтық демократиялық жүйе қалыптасты. 1947-48 жылдары бұл елдерде коммунистер үкімет басына келіп, социализмнің кеңестік үлгісін орнатуға кірісті. АқШ үкіметі 1947 жылы 12 наурызда Труман доктринасы деп аталған бағдарламасын қабылдап, Түркия мен Грекияға әскери көмек көрсетті. 1947 жылы 5 маусымда АқШ-тың мемлекеттік хатшысы Маршал сөз сөйлеп, Европа елдеріне соғыстан кейінгі экономикасын қалпына келтіру және дамыту үшін қаржылай көмек беру жоспарын ұсынды. Бұл көмек Маршал жоспары деп аталды. 1948 жылы 8-9 маусымда Париж конференциясында қабылданды. Жоспар бойынша 1948-51 жылдар аралығында 13 миллиард доллар көмек бөлінді. 1950 жылы мамырда Парижде өткен француз парламентінде сыртқы істер министрі Шуман баяндама жасап, арнайы бағдарламаны таныстырды. Бұл тарихта Шуман декларациясы деп аталды. Оның басты мақсаты өнеркәсіптің жеке салаларын біріктіру болды. Декларацияны жариялаған күні 1950 жылдың 9 мамыры Европа күні болып белгіленді. 1951 жылы 18 сәуірде Париж қаласында 6 ел қатысқан конференция өтті. Құрметті студенттер, бұл
тарихи оқығаларға маршал жоспары, Труман доктринасы және Шуман декларациясына көңіл бөліп конспекттерінен жазып алыңыз. Париж келісімде көмір болып көмір және болат салаларында қаржы инвестиция, баға салық, сауда мәселелері қаралып, қол қойылды. Европалық ынтымақтастық көмір және болат бірлестігі атты ұйым болып құрылды. 1995 жылы Шенген келісімі жасалып, өзара арнайы визасыз қарым-қатынас жасауы белгіленді. 1999 жылдың 1 қаңтарынан бастап жаңа валюта евро енгізілді. Қазіргі уақытта Еуропалық одақ ұйымында 27 мемлекет мүшелікті бар. Олардың тұрғындарының саны 520 миллион адам болатын. Жаңа айтып кеткен ақш үкіметі 1947 жылы 12 наурызда Труман доктринасы. Бұл деген ақш президенті Труман, Гарри Труман. Жаңа жоғарыда айтып кеткен маршал жоспары. 48 жылы 8-9 маусымда Париж конференциясында қабылданды. Назар аударыңыз. Европа мемлекетінде соғыстан кейінгі жылдардағы халықаралық өмірдегі ең маңызды оқыған бірі бұл деген Біріккен ұлттар ұйымының құрылуы. Оның міндеттері халықаралық бейбітшілік қауіпсіздікті қолдау, халықтар мемлекеттер арасындағы ынтымақтастықты дамыту болып болады. Осыны деген көңіл аударып, семинар сабақтарына жауап беруге дайын болыңдар. Біріккен ұйымдар, ұлттар ұйымдар жарғысының аяқталған ең соңғы мәтіні 1945 жылы сәуірден маусым айлары аралығында өткен Сан-Франциско мәслихатында қабылданып, 1945 жылдың 26 маусымда 51 мемлекеттің өкілдері қол қойып болатын және өз күшіне 1945 жылы 24 қазан күні енді. Осы күні 24 қазан Біріккен ұлттар ұйымының күні деп аталып өтеді. Келесі бұл дәрістің тақырыбы сұрақтары соғыстан кейін әскери қылмыскерлердің жазалауы. Соғыстан кезеңдегі келісімдерге сәйкес КСРО, ақш, Англия және Франция басты әскери қылмыскерлер үшін әскери трибунал құрды. Сот мәжілісі 1945 жылдың 20 қарашасында Нюрнберг қаласында өтті. Бұрын бұл жерде фашистік партия съездері өтетін. Сотқа қатысты нацистік әскери қылмыскерлер, оның ішінде Гитлердің орынбасарлары Геринг пен Гесс, адмирал Дениц, бұрынғы канцлер Папен, сыртқы істер министрі Риббентроп, әскери басқару басшылары Кейтель мен Йодель және банкир Шахт тартылды. 1946 жылдың 1 қазан күні 12 айыпталушы дарға асу арқылы өлім жазасына кесілді. Ал қалғандары әр түрлі мерзімге абақтығы қамалды. Бұл деген Нюрнберг процесі. Осы студенттер назарға аударып, фашистік жазалауға келген, жазалауға келген фашистік Гитлердікі жақта
қызметкерлері болатын. Келесі сұрағымыз Италия, Румыния, Венгрия, Болгария, Финляндия мен бейбіт келісімдердің бекітілуі. Соғыстан кейін бейбіт реттеуде шұғыл істердің бірі бейбіт келісімдерге қол қою болды. Жеңімпаз мемлекеттер ең алдымен Германияның Европалық одақтастары Италия, Румыния, Венгрия, Болгария және Финляндия мен бейбіт келісімдерге қол қоюды шешті. 1947 жылдың 10 ақпанында Париж қаласында Италия, Румыния, Венгрия, Болгария және Финляндия мен бейбіт келісімдерге қол қойылды. Келісімдер негізінде Италия, Албания мен Эфиопияның егемендігін мойындады. Италияның басып алған Додекан аралы Грекияға қайтарылды. Славян жерлері Триесттен басқасы Югославияға берілді. Триест өзімен шектелген аумағымен еркін аумақ деп жарияланды. Бірақ 1954 жылғы Италия мен Югославия арасындағы келісім бойынша еркін аумақтың батыс бөлігі Триест қаласымен бірге Италияға өтті. Ал шығыс бөлігі Югославияға берілді. Италия өзінің Африкадағы отарлары Ливия, Эритрея және итальяндық Сомалиден айырылды. Румыния және Венгриямен жасалынған бейбіт бітім негізінде Трансильванияның бір бөлігінің Румынияға қайтарылуын бекітті. Финляндия КСРО-ға Петсама облысын қайтарды және фин шығанағының солтүстік жағалауындағы Хельсинкиден алыс емес Поркала ут аумағын 50 жылға жалға берді. Онда кенестік әскери теніс тірегі құрылатын болды. Бейбіт келісімдердің саяси қаулысы Италия, Румыния, Венгрия, Болгария және Финляндия елдеріне барлық азаматтардың құқықтары мен бостандықтарының сақталуын қамтамасыз ету міндеттеді. Фашистік ұйымдар қызметінің қайтадан жандануына тыйым салынды және бұл елдерге өзінің қорғанысы үшін шектеулі қарулы күш қолдануға рұқсат етілді. Бірақ атом және жаппай қырып жоятын қару түрлерін жасауға тыйым салынды. Келісімдердің экономикалық тараулары агрессия құрбандарына, кенестер одағына, Албания, Грекия, Югославия, Чехословакия және Эфиопияға репарация төлеуді қарастырды. Уинстон Черчилльдің Фултондағы сөзі ақштағы ұстамдылық саясаты Трумэн жаңа доктринасы айтып кеткен. Уинстон Черчилль Фултон қаласында президенттің қатысуымен сөйлеген сөзінде Европада қалыптасқан жағдай батыс демократиясына дақтарына қауіпті деп сипаттады. Кеңес халықтарының ерлік күресі мен КСРО-ның қауіпсіз шекараға ие болуға құқын мойындай отырып, ол кеңес экспансионизмнің етек алуын үйрелеуіне ескертті. Бұл Уинстон Черчилльдің сөзі қырғи қабақ соғыстың басталуы деп есептеледі. Құрметті студенттер, назар аударыңыз, маршал жоспары ағылшынша маршал план ресми атауы ағылшынша Европаны қайта құру бағдарламасы деп аталады. Батыс Европа мемлекеттеріне екінші дүниежүзілік соғысынан кейін ақш тарапынан экономикалық жәрдем жүргізу бағдарламасы. Европада экономикалық тұрақтылық орнатып,
Батыс Европа мемлекеттеріне ақыш экономикалық ықпалын жойлу үшін жүргізілген. Так, бұл картаға қарап, Маршал жоспары қалай орындалды? Қарап шығыңыз, көңіл аударып. Жоспар ақыш мемлекеттік хатшысы Джордж Маршалдың атымен аталған. Бағдарлама 1948 жылының сәуір айында бастап, 1951 жылының желтоқсанына дейін созылған. Келесі сұрағымыз бұл атом дипломатиясы. Хиросима және Нагасаки қалалары атом бомбасының түсірілуі. Картаға қарап, қараңыз. Хиросима мен Нагасакиге атом бомбаларын тастауы Екінші дүниежүзілік соғыс барысында ақыштың Жапонияға қарсы атом қаруын қолдануы. 1945 жылы 6 тамызда ақыш авиациясы Жапонияның Хиросима қаласына бірінші атом бомбасын тастады. Қаланың елеулі бөлігі қирап, 140 мыңнан аса бейбіт тұрғын қаза тапты. 1945 жылы 9 тамызда Нагасаки қаласына екінші атом бомбасы тасталды. 75 мыңдай адам қаза тапты, жараланды. Хиросима және Нагасакиге атом бомбаларын тастауы соғыс талаптарынан, мұқташтығынан туған әрекет емес еді. Бұны Адам затқа қарсы жасаланған ауыр қылмыстардың қатарына жатқызуға болады және басқа халықтар мен мемлекеттерді қорқыту мақсатын көздеген әрекет деп саналады. Құрметті студенттер, бұл деген атом бомбасы және жоғарыда айтып қалған. Бұл атом бомбасы тасау. Кезіндегі суреттер. Так, құрметті студенттер, бұл да атом бомбасы туралы суреттер. И Жапонияда атом бомбасын тастаған кейін осы қалалар қалай болып фото суреттен қараңыз. Тамыздың 9-ші Жапон елінің 2-ші қаласы Нагасаки ядролық бомбаның құрбаны болды. 70 мың адам қайтыс болған, тұрғын үйлердің 36% қиратылды. Нагасаки бұрын бомбаланған Хиросимаға қарағанда аз зардап шекті деп салыстырған кезде айтуға болады. Но бұл деген атом бомбасы тасталғаннан кейін өте қиын жағдай болды. Бұл да суреттер. Назар аударып қараңыз. Осы қандай салалары болған атом бомбалардан кейін. Келесі сұрағымыз бұл НАТО блогының құрылуы. Берлин блокадасы батыс елдерінің әскери қуатын нығайту қажеттілігін көрсетті. 4-ші сәуір 1949 жылы 10-ші Европалық мемлекет, бұның ішіндегі Бельгия, Ұлыбритания, Дания, Исландия, Италия, Люксембург, Нидерланды, Норвегия, Португалия, Франция, ақыш және Канада солтүстік Атлант келісіміне қол қойды. Онда аталған елдер Біріккен Ұлттар ұйымы жарғысы шеңберінде жау шабуылынан кибірлесіп қорғануға дайын екіндіктерін мәлімдеді және осы мақсатты жүзге асыру үшін солтүстік Атлант келісімі ұйымы НАТО құрылды. Осы келісім негізінде Дуайт Эйзенхауэр басқарған біріккен қарулы күштер жасақталды. Өз тарапынан Шығыс Европа елдері өзінің топтасуымен нығайта түсуді жалғастыра берді. Құрметті студенттер, осы
тарихи оқиғаны Солтүстік Атлант келісімі ұйымы құрылғанын конспектке жазып алыңыз. Келесі сұрағымыз бұл Германия жіптелу бағыты. 25-ші қаңтар 1949 жылы Болгария, Румыния, Венгрия, Польша, КСРУ және Чехословакия Европаның бөлшектеуіне байланысты экономикалық проблемаларды бірігіп шешу үшін өзара экономикалық кеңес құрылды. Ақпанда осы кеңеске Албания кейінірек ГДР да қосылды. 1955 жылы осы елдер өздерінің әскери саяси одағын Варшава келісімі ұйымының ОВД құрды. 1949 жылы Германияның бөлшектену жылы болып табылады. Ақша реформасы жүргізілгеннен кейін көп замай батыс зоналарда мемлекеттің конституциясы жасау басталды. Ол осы үш зона негізінде жасалуға тиіс болды. 1949 жылы мамырда Германия Федеративтік Республикасы құрылды. Сол жылы қазанда оккупациялық шығыс зонада Германия Демократиялық Республикасы ГДР дүниеге келді. Сонымен осы Германияның екі мемлекет құрылды. ФРГ, Германия Федеративтік Республикасы, және ГДР, Германия Демократиялық Республикасы. Құрметті студенттер, осы картада Германия бөліну көрсетілген. ФРГ мен ГДР. Осы дәрістің аяқталуына қорытынды жасаған кезде, екінші дүниежүзілік соғыс салдарынан әлемдік алаңдағы күштер салмағы да тез өзгеріске түсті. Германия, Италия соғысқа дейін ұлы державалар қатарында болса, жеңілгеннен кейін уақытша болса да тәуелді елдерге айналды. Олардың экономикасы соғыспен күйреген болатын және бірнеше жылдар бойы олар өздерінің бұрынғы бәсекелестермен бәсекеге түсе алмады. Франция, Германия соғысынан кейін уақытша өзінің ұлы держава ретінде жағдайын жоғалтты. Ұлыбритания үш жеңімпаз державаларының бірі ретінде соғыста табысты аяқтады, бірақ оның саяси экономикалық ұстанымдары әлсіреген болатын. Құрметті студенттер, бұл дәріс сабақтың бекіту сұрақтары, көңіл аударып, осы сұрақтарға жауап беру керек. Осы сұрақтарға қазір деген жауап беретін студенттерге дайындалып, лекцияларды қарап жауап бересіз. Келесі сабаққа монографияларды оқып, бұл деген электрон ресурста Черчилль, Уинстон Черчилль, Вторая мировая война, үш томдық осы кітапты қарасаңдар. Келесі кітап Бивер Энтони, Вторая мировая война, электрондық ресурста қарасаңдар. Содан кейін Кузовкин, глобализация спирали истории. Содан кейін осы кітаптарды қарап, конспект жазап, келесі сұраққа дайындалыңыз. Дәрістің ұсынған әдебиеті силабуста көрсетілген. Осыны қарап, дайындалыңыз. Құрметті студенттер, сау болыңыз.